Достар, 12-ден 6-шы есе бізде сандар тізбегі осындай формуламен берілген дейді. Тізбектің А 6-шы, А 9 және А 14-ші мүшелерін жазыңдар дейді. Так, біз формуланы жазып алдық. Дәптерімізге енді бізге табу керек. А 6, А 9 және А 14-ші мүшелері. Яғни А 6-ын табатын болса, ол не деген сөз? Мына N-дардың орнына 6 дегенді қоямыз деген сөз. Яғни жазамыз минус 1, формула берілген, N-нің орнына 6-ны қоямын, көбейтемін, N-нің орнына тағы да 6-ны қоямын, квадраты минус 3, көбейтілген N-нің орнына 6-ны қоямын. Сонда минус 1-дің 6 дәрежесі болдым бізде. Плюс 1-ді береді, жұп болғаннан кейін. 6-ның квадраты 36-ны береді, 1-ді 36-ға бөлсем, 36-ның өзі шығады. Минус 3-ті 6-ға бөлсем, 18, 36-тан 18 азайтсам, 18 болады. Мына А 6-шы мүшені таптық. А 9-ды табатын болсам, дәл солай, минус 1, N-нің орындарына енді 9-ды қойып шығам. 9 дәрежесі көбейтілген 9-дың квадраты, минус 3 көбейтілген 9. Так, минус 1-дің 9 дәрежесі, санның тақ дәрежесі, минус санды береді, минус 1 болады. Так, 9-дың квадраты менде 81, на минус мен минус 81 болады. Так, минус 3-ті 9-ға көбейтсем 27. Так, минус 81, минус 27 дегенім, минус 108-ді береді, қосылып кетеді бір-біріне. Так, енді бізде А 14-ті табу керек дейді. А 14-ті табайық, минус 1-дің 14 дәрежесі көбейтілген 14-тің квадраты минус 3 көбейтілген 14. Так, минус 1-дің 14 дәрежесі ол плюс 1-ді береді бізге. 14-тің квадраты 196, қателеспесем. Минус 3-ті 14-ке көбейтсем, так, 30, 12, 42. Надан алып тастасам 154. Мына біз 3 мүшесін таптық.